Жамбыл облысында республикалық маңызы бар тас жолдың күтіміне жауапты жолшылар жұмысқа шығудан бас тартты. Айтуларынша айлық төмен. Әрі жауапты компания бір жыл бойы жалақыны кешіктіріп беруді әдетке айналдырған. Сонымен қатар жұмыс беруші зейнетақы қоры мен медициналық сақтандыруға қаржы салмайтынын айтады. 30-ға жуық қызметкер шағымдану үшін облыс орталығына келді. Ашынған жолшылар айлықтан бөлек қажетті құрылғылардың да жоқтығын жеткізді. Ал Қазавтожол мекемесі бұл мердігер компанияның мәселесі деп сұхбат беруден бас тартты. Жол күтіміне жауапты шымкенттік компания басшылығы жол жөндеу жұмыстары Астанадан тексеріледі дейді. Процестің ұзаққа созылуына байланысты жалақы мен әлеуметтік төлем кешіктіріліп аударылып келгенін растады. Ал айлықты көтеру бойынша арнайы хат жолдап қойған екен. Жұмысшылары бар, жүргізушілері бар, механизаторлары бар, бәрі қолмен жұмыс істейді. Ешқандай техникамен жұмыс істеп жатқан жоқ. Қауіпті техникалармен жұмыс істеп жатырмыз, өз өмірімізді тігіп. Бұдан кейін де біз жұмысшылардың арасында бұндай болмас үшін алдын ала сверхурочныйларын есептеп уақытысында береміз. Жалақын көтерілу бойынша біз 5 мартта официально хат жүзінде Қазавтожолға жолдаған болатынбыз. Ол жерде жұмысшылардың айлығын 30% көтеру жөнінде сұрағанбыз. Енді ол официально бізге жауап берсе, уақыттың еншісінде егер көтеруге мүмкіншілік болса, біз көтереміз.